Әйел ердің аманаты, үйдің көркі, көзіңнің қуанышы, иманыңның жартысы. Әйел адам өте нәзік, әрі сезімтал болғандықтан Алла елшісі оларды шын ыдысқа теңеген. Ер адамның Алла алдындағы дәрежесі әйеліне деген қарым-қатынасынан өлшенеді деген екен ғалымдар. Иә, сыртта әркім көрген бола береді, бірақ адамның шынайы бейнесі үйінде білінеді. Әйелдер еркелегенді жаны қалап тұратын жандар. Пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, Айша анамызды Айш деп еркелететін болған. Екі шыны ыдысты бір-біріне соқсаң, екеуі де сынады. Ал шыныны жастыққа соқсаң, екеуі де аман қалады. Сондықтан әйел күйеуіне сөйлесе, сөзіне қант қосып сөйлейді. Ал оның сөзін тұзын алып тастап тыңдайды. Ерлі зайыптылар бір-біріне киім сияқты деген Алла Құранда. Ер адам әйеліне қиындықта қорған, суықта пана, сүрінгенде сүйеу бола білуі керек. Егер қалам қателеспейтін болса, оның басында өшіргіш болмас еді. Демек, әйеліңнен мінсіз болуды талап етпе. Жақсы адам деген кемшілігі жоқ адам емес, кемшілігінен жақсылығы көп адам. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам су ішкенде ыдыстың Айша анамыздың ерні тиген жерінен ішетін болған. Әрі оның алдына басын қойып ұйықтағанды жақсы көрген. Әйеліңе жасаған құрметің қызыңның тәрбиесі мен болашағының кірпіші. Ал ұлыңды дұрыс тәрбиелегің келсе, оның анасына жұмсақ бол. Себебі олар айтқан демес, көрген істейді. Еркек үшін ең абзал садақа отбасы үшін жұмсалған қаражат. Жанұясы үшін кәсіп қылып, адал асыз деген ер Алла жолында жүргенмен бірдей. Сен анаңды, қызыңды, әпке қарындасыңды біреу қорлағанын қалайсың ба? Олай болса, сен де біреудің қызының арына қиянат жасама. Егер ер адам үнемі әйелінің ол үшін киген киіміне хош иісіне мән беріп, тамағын мақтайтын болса, әйелі жаңбырдан кейін күн көрген гүл сияқты жайқала түседі. Әйелдер үш қырлы болады. Бірі анаң сияқты, жақсылығын жасап, қамқорлығын көрсеткісі кеп тұрады. Екіншісі құрдасың сияқты, сырласып, ақылын айтады. Үшіншісі қызың сияқты, еркелейді, қылығымен баурайды. Алла Тағала әйел адамды ердің жүрегіне жақын сол жақ қабырғасынан жаратқан. Сондықтан оны орынсыз сөгу өзіңе қиянат жасағаныңмен бірдей. Егер мен күнә жасап қойсам, оны әйелім мен көлігімнің мінезінен байқаймын деген екен ілгерілер. Демек, әйелін түзегісі келген еркек алдымен өзін әрі Алламен қарым-қатынасын түзесін. Әйеліңе жомарт бол. Ауырса емделуіне, туыстарына сыйлық жасауына жағдай жаса. Оның ұялы телефонына жылы сөздер жазып жіберуді әдетке айналдыр. Ол сенің назарыңа түсуді қалайды. Онымен сырлас, көңілін жұбат. Анығында әйеліңді әлпештеу құлшылық. Ал қате кемшілігіне кешіріммен қарау даналықтың белгісі.